Саламатсыздармы? Кайырлуу күн, казак эли. Бүгүн энди осы Семей китапханасы ұжымының бастамасымен осы дәрісімізді өткізгелі отырмыз. Бүгүнкү дәрісіміздің тақырыбы естеліктегі алаш деп аталат. Енді өздеріңізге мәлім, осы таяуда 5 наурызда алдағы күндері ұлт көсемі, алаш қайраткері, алашорда үкіметінің төрағасы Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейханның туған күні. Сондықтан осы наурыз қарсаңында жалпы сондай-ақ осы желтоқсан айында біз көбіне осы алаш ардақтыларын, алаш қайраткерлерін ұлықтау, бағалау, еске алуға ерекше мән береміз. Сондықтан да міне осы кітапхананың, Абай атындағы кітапхана ұжымы тарапынан да осы алаш тану бағытында бірнеше жобалар қолға алынып отыр. Соның бірі осы бүгінгі біздің тақырыбымыз. Сондықтан да көп рахмет. Енді естеліктегі алаш деген тақырып барынша көкейге кесті. Неге десеңіздер, жалпы алаш тану, алаш таным бүгінгі таңда өте көкейге кесті. Неге десеңіздер, алаш тану, ұлт тану, ел тану, отан тану деген мәселелермен сабақтас. Ал енді алаш құндылықтарына, алаш идеясына, алаш идеологиясына бүгінгі таңда осы жаңа толқын жас ұрпақтың ерекше ден қою заңдылық. Өйткені алаш қайраткерлері қазақ мемлекеттігін қалпына келтіруде, қазақ мемлекеттігін қайта жаңғыртуда үлкен тарихи қызмет атқарды. Біз осы мәселелерге тарихи шындық, тарихи әділдік тұрғысынан кеп баға беруіміз қажет. Өйткені жалпы алаш ренессансы деген ұғым бар. Бүгінгі таңда біртіндеп санаға, рухани ғылыми айналымға еніп, осы тереңірек жадымызға сіңуде. Біз алаш ренессансы деген ұғымның өзі де ол ұлттық жаңару, жаңғыру, әсіресе өткен ғасыр, 20-шы ғасырдың басында ояну дәуірі. Сол ояну дәуірі үлкен алып титандарды, реформатор тұлғаларды тудырды. Әрине оның бастауында осы алаш қайраткерлерінің тұруы заңдылық. Олардың бәрі түптеп келгенде өздерінің азаматтық елдік миссияларын тереңнен түсінген тұлғалар. Ал енді алаш тану, алаш таным мәселесі бүгінгі таңда өте өзекті. Түптің түбінде біз алаш тану осы бағытта атқаратын істеріміз әлі де келелі кеңірек болатыны сөзсіз. Әсіресе осы балабақшадан бастап мемлекеттік құзырлы органдарда, жалпы осы мемлекеттік мекемелерде, жоғарғы оқу орындарында, әсіресе мектеп бағдарламасы негізінде алаштану пәндерінің түптің түбінде оқытылатынына біз кәміл сенеміз. Өйткені алаш идеясы, алаш идеологиясы, осы қазақ мемлекеттілігі, әсіресе бүгінгі жаһандану дәуірінде ұлттық бірегейлікті сақтау, ұлттық құндылықтарды сақтау, және ең бастысы осы мемлекетшілдік сана деген мәселе бар. Сондықтан да бәрімізге қажеттісі осы мемлекетшілдік сана. Ал енді мемлекетшілдік сана дегеніміз ол бірінші кезекте сол ұлтқа ақадал еңбек ету. Және де осы жолда бүкіл қиындықтарға төзу, өздерінің бастарының қауіп қатерге тігу, тіпті керек десеңіздер құрбандыққа бару. Мұны алаш қайраткерлерінің тағылымды ғұмыры бізге айқын аңғартады. Ал ең өкініштісі, алаш реформаторларының осы қадамдары өзінің эволюциялық жолымен аяқталмады. Большевиктік, сталиндік, тоталитарлық жүйенің құрбаны болды. Олардың арасында тірі қалып, кейіннен осы естелік жазған тұлғалардың өзі некен саяқ. Жалпы алаш қайраткерлерінің азаматтық тұлғасын, болмысын, кіршіксіз әлемін тануда естеліктерін алатын орны ерекше. Жалпы әлемдік мемористика деп, осы әлемдік мемористиканың контекстіндегі алаш естелігін байыптағанда, әрине советтік цензура, мына кезіндегі лито, осылардың қыспағы, өздеріңізге мәлім, совет одағында ой еркіндігін, сөз бостандығын, демократиялық құндылықтарды жаншып келгені мәлім. Сондықтан да бізде жалпы осы мемуаристика деген мәселеге кәдімгідей өте абай болдық. Әсіресе ұлттық идеяға, ұлттық идеологияға, ұлттық мүддеге қатысты алған кезеңде советтік цензура бізде осы мемуаристика жанрын барынша тежеп отырды. Ал енді екіншіден мемуаристика деген кезеңде осы бертінгі дәуірге дейін жеткен көзі тірі
алаш кайраткерлери, олардын урпактары да осы естеликтер жазууду, дагы да кайталап айтамыз, барынча тежелип отурду десе де, осы алаш естеликтери деген такырып өтө көкейкесті. Жалпы өзіңіз осы әлемдік мемуаристикада, әсіресе бұрынғы КСРО көлеміндегі посткеңестік елдерде мынау ұлт қайраткерлерінің, жалпы ұлт мақтанышына айналған бірегей тұлғалардың өмірін, шығармашылығын бәрін зерттеп зерделеп, осы естеліктер арқылы хаттап ұрпаққа жеткізеді. Ал енді алаш қайраткерлеріне қатысты алғанда бізде өкініштісі бұл мәселелер әлі де жан-жақты дамытуды қажет етеді. Әсіресе бұл мәселелерге осы мемлекет тарапынан ерекше көңіл бөліну керек. Неге десеңіздер, осы советтік тоталитарлық жүйе, әсіресе десоветизация, деколонизация деген мәселелерде біз осы советтік идеологияның санаға сіңген кейбір кереғарлықтарынан арылуымыз қажет. Оған алаш қайраткерінің естеліктері мүмкіндік береді. Жалпы енді заңды сұрақтар туындайды. Осы кімдер жазды естеліктерді алаш қайраткерлеріне қатысты, олардың ұрпақтары естелік жазды ма деген мәселе. Біз енді осы 2018 жылы естеліктегі алаш деген, міне естеліктегі алаштар деп аталады. Бұл екінші басылым. Екінші басылым міне осы 20-шы жылы жарық көрді. Сондықтан естеліктегі алаш деген кезеңде бұл еңбек жалпы үлкен 6 тараудан тұрады. Бірінші тарау тамыр, екінші тарау таным, тұғыр, тайталас, талқы, тауқымет, тағзым, тағлым деп аталады. Енді атауына да мән берсеңіздер, оның астарында үлкен мән мағына бар. Тамыр деген бөлімде, жаңа жоғарыда айттық, бұл ретте 246-ға жуық естеліктер қамтылды. Ол бірінші кезекте осы интернет дерек көздері, жалпы мынау өзі дерек көздеріне де өте мұқият болуымыз керек қой, өйткені бұл жерде этика деген бар, содан кейін сол еңбектерге міндетті түрде сілтеме жасау деген бар. Олардың бәріне сілтемелер жасалып отырды. Бұдан бөлек мынау алаш қайраткерлерінің осы бертінге дейін аман есен жеткен ұрпақтарының естеліктері, одан бөлек сол алаш қайраткерлерінің ұрпақтары мен байланысып, хабарласып, кейбір ардақты әжелерімізден, аталарымыздан, солардың ұрпақтарынан естеліктер жазып алудың мүмкіндігі туды. Сондықтан бұл еңбекте естеліктегі алаш деген кезеңде шын мәнінде алаш қайраткерлерінің арман аңсарын, мұрат мақсатын, жалпы олардың идеалын, пенделік мінездерін жалпы жан-жақты тануға болады. Сондықтан бірінші кезекте біз тамыр деген тараудан бастадық. Смахан төре Бөкейхан, жалпы Смахан төре Бөкейхан Әлихан Бөкейханның туған інісі, осы бертін өмірден өтті. Смахан төренің осы естелігінде жалпы Әлихан Бөкейханнан бастап, оның жеңілес мұраттас замандастарының, осы алаш қозғалысына тарихи қызмет атқарған тұлғалардың болмысы жан-жақты суреттеледі. Бұл енді шын мәнінде Смахан төре Бөкейханның естеліктерін жариялаған алаштанушы, Бөкейхан мұрасын жан-жақты терең зерттеп жинаушы осы Сұлтанхан Аққұл ағамыз. Смахан төре Бөкейхан бертін өмірден өтті. Сол өзінің күнделік жазбалары сонда осы Әлихан Бөкейханнан бастап, оның ортасы, өскен өнген жері, ата-бабалары деген мәселелерді жан-жақты таратады. Ал енді екінші таным деген бөлімде онда өте ауқымды материалдар қамтылды. Өйткені таным деген кезеңде біз алаш қайраткерлерінің жалпы шығармашылық, ғылыми қайраткерлік болмысын танимыз, олардың мұрат мақсатын, арман аңсарын, жалпы осы алаш идеясын жүзеге асыруда, жалпы қазақ мемлекеттігін қалпына келтіруде үлкен реформаторлық қадамдарында қандай кедергілерді бастан өткерді, осыны айқыннан қарамыз. Атап айтқанда Григорий Потанин, Давид Бибуаташвили, Лев Чармат, Владимир Аболинский деп естіп кете береді. Одан кейін тұғыр деген бөлімде де біраз естеліктер қамтылған. Марияш Шоқай, Құлмұхаммед Оразаев, Сапарғали Бегалин деп кете береді. Енді жалпы шынында да бұл тараулар өте ауқымды. Енді айтайын дегеніміз осы алаш, естеліктегі алаш деген кезімізде айталық осы алаш қайраткерлерінің ұрпақтары бүгінгі таңда көзде тұр, немесе сол алаш қайраткерлерінің көзін көрген, тікелей тәлім тәрбиесін алған кімдер еді дегенде заңды сұрақ туындайды. Енді бұл өте ауқымды тақырып, жалпы үлкен
мемлекеттик мекемелер, үлкен институттар тарапынан зерттелетін, болашақта қолға алынатын істер деп білеміз. Өкініштісі біз осы алаш қайраткерлерінің ұрпақтарының көзі тірісінде олардан мол деректерді жазып ала алмай қалдық. Өйткені олардың бәрі бүгін бар, ертең өмірден өтеді. Мысалы осы таяуда ғана Надя апай өмірден өтті. Надя апай бұл алаш қайраткерлерінің ұрпақтарының бірі. Бұл Сейіт Баттал Мұстафаұлы деген үлкен алаш қозғалысына қатысқан қайраткер болған. Сол Сейіт Баттал Мұстафаұлының қызы Надя Батталова апайымыз осы 1923 жылы өмірге келген. Осы өмірден өткеніне осы көп бола қойған жоқ. Біз ол кісімен байланысып тұрдық, біраз деректерді жазып алдық. Жалпы Щучинскідегі тау металлургия техникумын бітірген, Ташкенттегі жоғары оқу орындарында экономика мамандығы бойынша білім алған. Әке есімін ұлықтау, сан қатпарлы мұрасын насихаттауға зор үлес қосып жүр. Сейіт Баттал Мұстафаның ұлының Шернияз ақын Архимедтің өнері мұрасын жариялады. Сондықтан Надя Батталова апай осы таяуда ғана өмірден өтіп кетті. Одан бөлек осы Ортай аға Абдрахманов та осы таяуда өмірден өтті. Ол кісі де Алашкөсем Әлиха Бөкейханның жиені, 1929 жылы туған, білім саласының үздігі, Қазақстан Республикасы жоғары білім саласының құрметті қызметкері, Қазақ ұлттық университетін бітірген. Кейін осы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетіне 60 жылдан астам ғұмыр кешті. Міне сол кісілерден жазып алған естеліктеріміз бар. Одан бөлек мынау өзіңізге мәлім алаш қайраткерлері сталиндік тоталитарлық жүйе жағдайында сырт елдерге, шет елдерге қоныс аударуға мәжбүр болды. Сол жағынан алғанда Райымжан Нәрсеұлы, Иса Тергеусізұлы, Ыбырайым Жайнақұлы деп алып қарайтын болсақ, мынау 50-60 жылдардағы көшіп Қазақстанға қайта бері өткен кезеңде мына Ыбырайым Жайнақұлының, содан кейін осы Ыбырайым Жайнақұлының ұрпақтары елге қайта оралды. Иса Тергеусізұлының да ұрпақтары міне осы тұлғалардың ұрпақтарымен байланысып, олардан естеліктер жазып алуға мүмкіндік туды. Өйткені оларды біразын интернет деректер арқылы іздедік. Мысалы, үлкен қаламгер жазушы Балғабек Қыдырбекұлы деген ағамыз болған, өмірден өтті. Сол үйдегі апамыздың әкесі кезінде алаш қозғалысына қатысқан. Ал Балғабек Қыдырбекұлының ұрпағы Дулат Балғабекұлы Қыдырбек осы Ыбырайым Жайнақұлы, Иса Тергеусізұлы, Садық Аманжолұлы туралы біраз зерттеулер жүргізіп жүр. Міне сол азаматпен байланысып, оның да телефонын интернет желісі арқылы таптық та байланысқа шығып, осы Ыбырайым Жайнақұлы, Иса Тергеусізұлы, Садық Аманжолұлының ұрпақтарынан естеліктер жазып алдық. Енді шынында да естелік деген кезеңде одан бөлек осы Астана қаласында Роза Бейсенова апамыз тұрады. Әкесі қазақтың алғашқы дәрігерлерінің бірі Бақыттығали Оразов Бейсенов. Міне енді айта берсе бұл өте қызықты, қызғылықты тақырып. Енді шынында да алаш қайраткерлерінің көзін көрген, солардың алдынан өткен, батасын алған үлкен әдебиетші ғалымдар да болған. Солардың өздері кезінде біраз естеліктер жазып қалдырды. Мысалы Бейсенбай Кенжебаевты айтатын болсақ, ол кезінде осы Мәскеуде оқығанда Мағжанның ұстаздық ұлағатын көрген, Мағжан Жұмабайұлы туралы ұстаз деген естелігін жазды. Одан кейін Міржақып Дулатұлымен газетте бірге еңбек еткен, бірдің оғындай. Одан бөлек Жүсіпбектің де тағылымын алған 8 қырлы деген, бір сырлы деген мақалалары бар. Енді шын мәнінде осы Бейсенбай Кенжебаевтың, Әуелбек Қоңыратбаевтың, Мәулен Балақаевтың естеліктері, Қасым Жұмалиевтің естеліктерінде де осы алаш қайраткерлерінің тәлімі, тағылымы, өйткені олардың көзін көрді, тәлімін алды. Қандай тұлғалар еді деп. Өйткені біз мемуаристикада көбіне шын мәнінде қарапайым оқырмандарға беймәлім, осы тұлғалардың беймәлім қырлары ашыла түседі. Мысалы, біз айтып отқан Бейсенбай Кенжебаев, Әуелбек Қоңыратбаев, біз Қоңыратбаев әулетінің өзі бір ғажап. Қалжан Қоңыратбаев, Әлібек Қоңыратбаев, Әуелбек Қоңыратбаев. Қалжан Қоңыратбаев қуғын-сүргін құрбаны болды. Әлібек Қоңыратбаев атылып кетті. Бертінге дейін өмір сүрген осы Әуелбек Қоңыратбаев, Керуен деген кітабындағы естеліктері. Ал енді мына Қасым Жұмалиевті алатын болса, Қасым Жұмалиевтің үлгілі ұстаз деген естелігі бар.
кезінде осы Каспийға оқуға түскен кезеңде Әлімхан Ермекұлының шапағатын көрген. Әлімхан Ермекұлы өздеріңізге мәлім 18 жыл ГУЛАГта отырған, алаш қайраткерлерінің айтулы тұлғасы, қазақ жерінің шекаралық межелер önünde тарихи қызмет атқарған. Ал енді оның ұрпақтары да осы біраз естеліктер қалды. Әкелері Әлімхан Ермекұлы туралы. Оның туған туысқандары ұлы Мағауия, Әлімхан ұлы, одан кейін немересі Алек. Ал енді осы Әлімхан Ермекұлы туралы толық естелік қалдырған ол әрине Жайық Бектұров ақсақал. Кезінде Жайық Бектұровтың өзі де ГУЛАГта отырған, қудаланып 42 жылы тұтқындалып. Одан кейін Қалкен Мәкенбаев деген ағамыздың естелігі. Міне осы Қажым Жұмалиев өзінің естелігінде бұл енді бір қызығы, ол 68-69 жылы журналына шықты, үлгілі ұстаз деген естелік мақаласы. Ал кейін оның көп томдық шығармаларында ол цензура Әлімхан Ермекұлы аталады деген тұстарын бәрін қырқып алып тастаған. Сондықтан естелік деген өте күрделі, өйткені советтік идеология әсіресе өзінің қылмысын жаздыру мақсатында біздің алаш қайраткерлерінің естеліктерін жариялауға, оларды кеңірек насихаттауға, таратуға мүмкіндік бере бермеген. Бірақ Қажым Жұмалиев батылдық танытты. Қажым Жұмалиев кезінде осы алаш қайраткерлерінің тәлімін алған, Абай мұрасына қатысты зерттеулері, заман ақындарына қатысты еңбектері тұрғысынан айыпталып, кезінде 50-ші жылдардың басында қудаланып 25 жылға бас бостандығынан айырылған тұлғалардың бірі. Міне сол өз естелігінде осы Әлімхан Ермекұлы туралы бір және Санжар Аспандиярұлы туралы ғажап естеліктерін келтіреді. Енді шын мәнінде мынау алаш қайраткерлерінің ұрпақтары бертінге жеткен кейін олардың мынау Құдай қосқан қосақтары өздерінің естеліктерін қалдырды. Мысалы, мынау білесіздер, Зылиха Жұмабаеваның естелігі, Мағжан Жұмабайұлы туралы, Шәкәрім Құдайбердіұлының ұрпағы Ахат Шәкәрімұлының естелігі, Гүлнар Дулатованың естеліктері, мынау Ботакөз Дулатова, мынау Гүлнар, жалпы Дулатовтар әулеті ұлтқа қызмет еткен. Солардың бірі Асқар кейін қудаланып, анау Итжеккенде Міржақып Дулатұлы өзінің туған ағасымен түрмеде кездескен. Сол Ботакөздің естеліктері осы Гүлнар апай Дулатов арқылы жетіп отыр. Ал енді мынау атақты Жақып Мырза Ақбайұлы, қазақтан шыққан тұңғыш заң магистрі, соның қызы Аргунияның осы естелігі. Енді шын мәнінде мына естеліктерді жазды, оларды біздің әріптестеріміз, журналистер жазып алып қалды. Ол үлкен ерлік. Ал енді мынау кейбір алаш қайраткерлерінің ұрпақтарына қатысты, туған, өмірден өткен жылдарына қатысты деректерді жинаудың да өзі біраз қиындықтар тудырды. Мына естеліктегі алашты деген кітапты құрастыру, жазу барысында. Неге десеңіздер, мысалы Аргуния апай, атақты Жақып Мырза Ақбайұлының ұрпағы, өзі қыздарының атын Аргуния, Наймания, Аспазия деп берген. Бұлардың бәрі өсіп өнген әулет. Ал енді осы Аргуния апайымыздың естелігі, сол естелікте біз енді естеліктегі сілтеме жасаймыз. Одан кейін енді Аргуния Жақып қызы Ақбай, оның мамандығы қандай, қайда оқыды деген деректерді жинастырып келген кезеңде қай жылдар аралығында өмір сүрді. Ал енді осыны табу өте қиын болды. Неге десеңіздер, мынау біз енді Ақтоғай өңірімен хабарласып, одан кейін көз көрген ақсақалдармен хабарласып, бәрі жақсы деректер білетті, бірақ осы Аргуния апайымыз нешінші жыл өмірге келді, нешінші жыл қайтыс болды, нақты деректер білмейді. Содан Қайырбек Садыбақасов деген ағамызға шықтық. Бұл кісі енді үлкен өлкетанушы, осы Ақтоғай өңірінің тарихын ғажап білетін Әлиханнан, Бөкейханнан бастап, кезінде Қалкен Мәкенбаев деген ағамызбен сыйлас болған. Қалкен Мәкенбаев деген ағамыз үлкен облыс, кезіндегі Жезқазған облысында лауазымды қызмет атқарған. Міне сол Қалкен Мәкенбаевпен бірге осы Әлімхан Ермекұлы туралы жазған кітабы бар, Әлімхан Ермекұлының жазып алған естелігі бар. Енді айтайын дегеніміз, осы Аргуния апай қай жыл өмірден өтті деген деректерді сұрастырып келген кезеңде ең соңында біз осы кеше ғана өмірден өткен Қабылсаят Әбішев деген үлкен заңгер, қайраткер ағамыз болған. Осы Ақтоғай өңірінің тумасы, үлкен кәдімгідей өлке тарихын, қазақ шежіресін, қазақтың ата тарихын өте ғажап білетін тұлға өмірден өтті. Жатқан жер жайлы болсын. Міне сол кісінің жазбасында тұр, яғни Аргуния апайымыз осындай жылдар қайтыс болды деген. Сондықтан одан бөлек мына Қарашаш Досмұхамедова, мына Халел Досмұхамедовның ұрпағы, жаңа Надя апайды айтып отырмыз. Енді
Одан бөлек мына Байтұрсынұлының ұрпақтары Шолпан Байсалова, Байтұрсынова. Одан кейін мынау атақты Қошке Кемеңгерұлы, Қошке Кемеңгерұлының ұрпақтары Зайра Нарманбеттің естеліктері, бұлардың енді Қошке Кемеңгерұлының шығармалар жинағын құрастырған академик алаштанушы Дихан Қамзабекұлы. Ал енді одан бөлек мына ұрпақтары бар, Ризабек Нарманбетұлы, Қайырбек Ризабекұлы Кемеңгер. Міне осы Зайра Қошке қызы Нарманбет Қошкеұлының естеліктері. Енді одан бөлек өзі жоғарыда айтқанымыздай мынау қазақ руханиятына, әдебиетіне, мәдениетіне ерекше үлес қосқан бір үлкен әулеттер бар, өсіп өнген. Солардың бірі атақты Бірімжановтар, Ахмет Бірімжанов, Ғазымбек Бірімжанов. Кеше ғана өздеріңіз әлеуметтік желілерден де оқып жатқан боларсыздар. Осы Ғазымбек Бірімжановтың шығармалар жинағын осы Қыр баласы қоғамдық қоры осы жас алаш мұрасын зерттеуші азаматтар шығарды. Сол Бірімжановтар әулеті, сол Батырбек Бірімжановтың естелігі. Ал енді мынау Ескендір Тынышбаевтың естелігі, өйткені мынау өзіңізге мәлім Мұхамеджан Тынышбайұлы атақты алаш қайраткері, соның ұрпағының естелігі. Одан кейін енді бір естеліктердің бір пара өзегі айталық кезінде сол алаш қайраткерлердің көзін көрген, тағылым алған тұлғалар. Әсіресе бізге тарихшылардың осы естеліктері өте маңызды. Олар тарихи дәлелмен, дәйекпен жазады. Сондықтан да мынау Ғалым Ахметовтың естелігінде кезінде Ахмет Байтұрсынұлын көрдім деп жазады. Ахаңның азаматтық болмысын, тұлғасын, кескін-келбетін суреттейді. Өткен естеліктегі алаш дегеніміз енді ол қандай тұлға еді, ол қандай азамат еді. Мысалы Смахан төре Бөкейханның естеліктерінде Әлихан Бөкейханның кәдімгідей кіршіксіз жан әлемі, кәдімгідей жас баладай аңғалдығы, жалпы өзінің мінезінің қандай болғанын айқын аңғарамыз. Сол сияқты осы естеліктерде қай-қайсысын алсақ та сол өзінің ұрпағы болсын, одан кейін жалпы Ізбасар шәкірттерінің болсын, осы естеліктері барынша өзекті. Енді мынау ендігі бір естеліктердің бір өзегі мынау жалпы бүгінгі таңда алаш партиясына мүше болған қанша қазақ азаматы бар деген мәселелер архив деректері негізінде, түрлі тарихи деректер негізінде пысықталып жатыр. Міне бұл жағынан алғанда мынау ОГПУ НКВД тергеушілеріне берген сол кәдімгідей тергеу сұрақтарында, тергеу хаттамаларында да сол өздерінің өмірбаянын, өткен өмірін еске ала отырып жазады. Сондай өте мықты естеліктердің бірі мынау Алашорда үкіметінің 15 мүшесінің бірі Уәлитхан Танашұлы. Уәлитхан Танашұлы қазақ шекарасының межеленуінде үлкен тарихи қызмет атқарған. Міне осы үлкен тарихшы, архив зерттеуші Аққали Ахмет ағамыз осы Уәлитхан Танашұлы туралы деректерде осы Уәлитхан Танашұлының естеліктерін қамтыды. Өйткені шекара қалай межеленді, Әлімхан Ермейұлы Владимир Ильич Лениннің алдында осы біздің шекаралық аумақтық тұтастығымызды қалай сақтады, қандай дәлелдер, дәйектер келтірді деген мәселені осы тарихшы Аққали Ахмет өзінің еңбектерінде жазып, осы Қазан, Мәскеу архивтерінің деректері негізінде осы Уәлитхан Танашұлының естелігін ғылыми айналымға енгізді деп айтуымызға болады. Енді жоғарыда айтқанымыздай, өзі мынау алаш қайраткерлерінің ұрпақтары, одан бөлек олардың мынау Құдай қосқан қосақтарының естеліктері де өте маңызды. Бірақ қалай дегенмен де бұл естеліктер әлі де толықтыруды қажет ететін тұстары да бар, дәлелдейтін, дәйектейтін тұстар өте көп. Өйткені мынау Иса Тоқтыбайұлы деген үлкен қайраткер болған, алаш қайраткері. Соның зайыбы Фатима Тоқтыбаеваның естелігі бар, кезінде Темірбек Қожакеев ағамыз жазып алған. Ал енді осы Фатима Тоқтыбаева қай жылдар аралығында өмір сүрді деген мәселеде де үлкен бір тығырыққа тірелген тұстарымыз болды. Өмірден қайдан өтті деп сөйтіп Қызылордаға шығып, жалпы Иса Тоқтыбаевтың ұрпақтары
осы Қызылорда қаласында өмір сүреді. Мен солармен хабарласып, байланысып, осы өміріне қатысты деректерді жазып алған тұстарымыз бар. Сондықтан енді жалпы осы алаш қайраткерлерінің ұрпақтарының естеліктерін оқып жатқан кезеңде біз шын мәнінде олардың қайғысын, қасіретін, сол арқылы ұлттың қайғы қасіретін айқын аңғарамыз. Неге? Өйткені бұлардың бәрі қудаланды, қыспақ көрді, өгейлік көрді қоғамнан. Ал енді егерде бұлар басқа мемлекетте, егерде осы алаш құндылықтарын, жалпы алаш зиялыларының қазақ мемлекеттігін қалпына келтірудегі тарихи қызметін тарихи әділдікпен объективті бағалап, ерекше қадірлейтін, қастерлейтін күнге біз жетеміз, ерте ме кеш пе. Ал енді солардың бәрі советтік идеология, советтік қысымның үлкен ауыртпалықтарын басынан кешті. Сондықтан да мынау Беріктұр Аймауытовтың естеліктерін біздің жігіттер сұхбат алып, естеліктер жазып алды ғой. Мынау Муза Жүсіпбекқызы, енді мына Муза дегеннен шығады, ол кісінің ұрпақтары мынау Ақтөбе қаласында тұрады. Бір енді біз Ақтөбе қаласына, сосын архив қызметкерлеріне, одан кейін мынау мұражай қызметкерлеріне шығып, осы Муза Жүсіпбекқызына қатысты деректерді сұрастырдық, бірақ олардың бәрі аяқсыз қалды. Неге десеңіздер, білмейді. Ал енді қараңыздар, сондай ұлтқа қызмет еткен тұлғалардың ұрпағын бағалау, қадірлеу, қастерлеу деген ол елдіктің белгісі ғой. Ал өкініштісі мемлекет жалпы осы өз ойым, алаш қайраткерлерінің ұрпақтары мемлекеттік қамқорлыққа алыну керек. Неге дейтін болсаңыздар, олардың бәрі, олардың ата-бабалары осы қазақ мемлекеттік үшін қызмет атқарды ғой. Ал мемлекет үшін қызмет атқарған, сол мемлекеттік үшін де жанын берген, қуғын-сүргін құрбаны болған ұрпақтар, сондай тұлғалардың есімдері ұмытылмау керек, ұрпақтары ұлықталу керек. Ол анау басқа елдердің тәжірибесіне жүгінетін болсақ, олардың бәрін мемлекет қамқорлығын алған ғой. Бірақ әрине мемлекет қамқорлығын алып дегенде басыбайлы болса мемлекетке кәдімгідей кіріптар болсын деген ұғым емес қой. Ол қалай деген мемлекет тарапынан олар бағалану керек, олардың еңбектерін жариялау мәселесі деген тұрғыдан алған кезеңде. Сондықтан олардың үрім-бұтағы, мынау естеліктер деген өзі бір ғажап әлем. Өзі қай жерінен, қай тұсынан ұстап аларыңды да білмей қаласың. Мысалы енді Жұмахан Күдерұлы деген қазақтың алғашқы биологы, зоологы болған. Мынау қазақтың өзі сол кезеңде алаш қайраткерлері ренессанстық тұлғалар ғой. Тұңғыш ғылым, қандай да болмасын ғылым салаларының негізін қалған. Сол Жұмахан Күдерұлының зайыбы Татьяна Күдерина Насонованың естеліктерінде өте ауыр шындық айтылады. Олардың бәрі оқуға, түйсінуге де ауыр. Өйткені бұл естеліктердің өзі қазақтың қайғысын, қасіретін ұқтырады. Енді одан бөлек мынау Мария Шоқайдың, енді ол Мария Шоқайдың естелігінің бір құдіреті, ол енді шетелде, айталық Францияда жазылды, және де ол емін-еркін жазылды. Кейін енді Европа елдерінде жарық көрді. Өзіңізге мәлім, Советтер одағында, соның ішінде Мұстафа Шоқайдың туған елінде ол жарияланбай, кейін біз азаттық тәуелсіздік алғаннан кейін мына КСО-ның ыдырауымен сабақтас Қазақстанда жарияланды. Сондықтан біздегі осы естеліктер барынша бізге жетуінің өзі кәдімгідей таңғалыс тудырады. Өйткені қалай жетті шынында да, өйткені тағы да қайталап айтамыз, сол совет дәуірінде естеліктер алаш қайраткерлерді қудалаудың, айыптаудың бірден бір кәдімгідей фактісі болды. Сондықтан бізде естеліктердің айтылуы, естеліктердің жазылуының осындай кәдімгідей қиындықтары болды. Енді өзі алаш қайраткерлерінің ұрпақтарын іздеп, солардың бәрінен арнайы естеліктер жазып алмаса, олардың ұрпақтары енді мәңгілік өмір сүрмейді ғой. Мына Мүгілсін Сырттанова, атақты Барлыбек Сырттанұлы деген қазақ елінің тұңғыш уставын жазған қазақ бар. Қазақтың бірегей тұлғасы. Мына Елдос Тоқтарбай деген біздің әдебиетші, алаштанушы бауырымыз осы тұлғаны зерттеп жүр. Мынау архивтегі құжаттарын. Ал енді осы Барлыбек Сырттанұлының ұрпағы неше жылдар бойы осы Қарағанды қаласында тұрды, Мүгілсін Сырттанова. Содан осы Елдос Тоқтарбай бауырымыз естелік жазып алды. Сондықтан естелік деген шынында да бұлардың
қай қайсы болмасын біздің тарихи танымымызды, тарихи санамызды серпілтумен бірге олардың бәрі біздің осы тұлғаларымыз туралы толыққанды жан-жақты деректер береді. Өйткені кез келген осы естелік жазып қалдырған тұлғалардың ғұмырбаянына назар аударатын болсақ, бұлардың бәрі кәдімгідей өткен өмірдің күрделі кезеңдерінен өткен. Григорий Потаниннің «На притоке реки Тоқырау» деген еңбегі, бұл енді кезінде «Сибирская жизнь» газетінің 1914 жылғы 22 сәуірдегі санында басылған. Сонда осы Әлихан Бөкейхан Әлімхан Ермекұлы туған өлкеге өзінің сапарының барысын баяндайды. Ал енді «На притоке реки Тоқырау» деген мақала «Сибирская жизнь» газеті интернетте бар. Біз енді кейбір басылымдарымыз, кеше шыққан басылымдарымыздың бүгін PDF нұсқасын немесе оның электронды нұсқасын кейде таба алмай жатамыз. Ал енді осыдан бір ғасыр бұрын шыққан газеттің PDF нұсқасы сақталған. Сондықтан оны кәдімгідей «Сибирская жизнь» газетінің 14 жылғы санын тауып алып оқуға болады, көшіріп алуға да болады. Ал енді мынау естеліктер әрине тек қана қазақ тілінде жазылды деген ұғымда тумау керек. Одан бөлек бұлар орыс тілінде жазылған. Әсіресе эмиграцияға кеткен орыс қоғам қайраткерлерінің еңбектерінде де біздің алаш қайраткерлеріне, соның ішінде Әлихан Бөкейханға қатысты мықты деректер беріледі. Мысалы, Лев Чермактың атақты экономист, статистик Щербина экспедициясына далалық өлкені зерттеуге қатысқан. Жалпы осы шығыс Ресей халықтарының ұлы шығыс масондық ложасы құрамында Әлихан Бөкейханмен бірге болған. Соны «Масонов России вчера, сегодня, завтра» деген кітапта алынып, осы Чермакта Әлихан Бөкейханның және масондық деген мәселеге қатысты қызық естелігі берілген. Мына Владимир Абалинский деген кадет мемлекеттік дума депутаты болған. Бұл да шетелге кеткен. Өте Парижде кейін шетелге кетуге болған. Кезінде Әлихан Бөкейханмен бірге Выборг үндеуіне қол қойған. 20 жыл эмиграцияға кетті. Сода Парижде жерленген. «Моя жизнь, мои современники» деген осы Парижде 1988 жылы шыққан кітабында осы Выборг үндеуіне Әлихан Бөкейхан қалай қол қойды, Әлихан Бөкейхан тап сол сәтте өзін қалай ұстады деген мәселелер осы Владимир Абалинскийдің естелігінде жан-жақты берілген. Бұл еңбектерде біз осы интернеттен дерек көзі арқылы тауып, кәдімгідей қазақша айтқанда жерден жеті қоян тапқандай болып мәз болдық. Ал енді жоғарыда айтқандай алаш қайраткерлердің ұрпақтары, көзәтер ұрпақтары бар. Мынау Шаймерден Қосшығұлұлы деген атақты мемлекеттік думаға алғаш депутат болған қазақтардың бірі. Сол ұлы қайраткердің ұрпағы Ерік Шаймерденұлы Қосшығұлұлы Ақмоланың жанындағы Қоғам деген ауылда тұрады. Өйткені Шаймерден Қосшығұлұлы атындағы мектеп бар. Сол мектептің сайтына кіріп, сөйтіп сол жердегі азаматтар арқылы Ерік ағамызды тауып алып, Ерік ағамыздың естелік жазып алдық. Ол естелік деген өзі байқап отырсаңыздар, ана жақта ойға қырға кетіп қала береміз. Енді оқырман, тыңдармандарға Facebook желісіндегі бізді тыңдап жатқан осы ағайындар түсіністікпен қарайтын шығар. Неге дейтін болсаңыздар, бірін айтып біріне кетіп жатырмыз. Өйткені 246 естелік деген өте терең. Ал енді бұл жерде қатып қалған ғылыми стильмен сөйлеуді біз мақсат етіп отқан жоқпыз. Енді қарап отыратын болсақ, сол Ерік Қосшығұл Шаймерденұлы Қосшығұловтың естелігі, бұл естелікте Шаймерден Қосшығұлұлының зираты қалай табылды деген мәселе. Өйткені мынау Омбы өңірінде сол кезде кәдімгідей жерленген жерін Қазақстаннан Тұрсын Жұртбай, Дәулеткерей Кәкіұлы сияқты азаматтар барып, осы Ерік Шаймерденұлы кәдімгідей кезінде көне көз ақсақалдардың естіген санасында қалған бір естеліктерді жаңғыртып, сол жерленген жерін тапқан. Сондықтан енді мынау Александр Затаевичтің өзіңізге мәлім композитор, этнограф, музыка зерттеуші, бұлардың бәрінде алаш қайраткерлері қандай өлеңді жазды, қандай өлеңді жырлады, әнге қосты, қай өлеңді кәдімгідей нотаға түсіруге көмектесті деген мәселелер бар естелікте. Мына жоғарыда айтқанымыздай, мына Василий Болдырев, бұл да орыстың генерал-лейтенанты, шетелге кеткен. Соның естеліктерде де біздің алаш қайраткерлеріне қатысты мықты кәдімгідей естеліктер берілген. Одан бөлек мынау өзіңізге мәлім, енді Семей өңірі деген кезеңде бұл енді Алаш қаласы,
кәдімгідей алаш орда үкіметінің жүрегі болған қасиетті мекен. Сол Михаил Усов кезінде орыс геологы академик осы Шыңғыстауға сапар жасаған. Сонда Әлімхан Ермекұлымен бірге Абай ауылына барғанда осы профессор Усовтың күнделігінде осының бәрі көрініс тапқан. Сондықтан бұл орыс тіліне аударған Медеу Сәрсеке Абай журналының 94 жылғы 1 санында жарық көрді. Ал енді мынау Уәлитхан Танашұлының естеліктері де бір ғажап, жойқын. Өйткені Уәлитхан ел аумағын түгендеген Танашев мақаласы бұл жоғары айтқанымыздай Аққали Ахметтің осы еңбектері, зерттеулер арқылы ғылыми айналымға қосылды. Уәлитхан Танашұлы 1968 жылы осы Қазанда өмірден өтті. Одан бөлек мынау атақты Федор Фильстрюп деген болған этнограф, түркітанушы, мынау қазақ өлкесінде бірнеше саяхат жасаған. Сонда да осы Шыңғыстау, Сарыарқа, Жетісу аймақтарына саяхат суреттеледі. Сонда мысалы Шәкәрім, Құдайбердіұлы есімдері аталады. Қандай еді, қандай тұлға еді деген мәселе осы естелікте көрініс тапқан. Енді мынау Мұстафа Шоқайдың естеліктері әсіресе батыл, терең, кәдімгідей ойлар айтуда Мұстафа Шоқай тартынбаған, өйткені мына эмиграцияда жүріп жазды. Ал енді бұдан бөлек мынау Зәкей Уәлиди Тоған, башқұрт халқының мемлекет және қоғам қайраткерінің естеліктері. Бұл да эмиграцияға кетті, өзінің қатираларын жазды. Мұнда бүкіл алаш қайраткерлері туралы ғажап естеліктер берілген. Енді мынау Семей өңірін айтқан кезеңде Абайдың ақындық мектебі дейміз. Сол Абайдың ақындық мектебінің айтулы өкілі Уәй Шондыбайұлының туысқаны ақын шәкірті Кәкім Оңдасыновтың мынау естелігі, Кәкім Оңдасыновтың естелігін Абай мұражайы қорына тапсырған Уәйістің жиені Несіпбек Сәменбетов. Бұл Абайкас порталында жарық көрген. Енді Семей өңіріне қатысты айтқанда алаш меценаттары, осы алаш меценаттарының туын тіккен өлке осы Семей топырағы. Соның ішінде мынау атақты Әнияр Молдабайұлы, өздеріңізге мәлім. Сол Сапарғали Әнияр-ұлы 1890 жылы өмірге келіп, 1968 жылы өмірде өткен, Алаш партиясының Семей облыстық комитетінің мүшесі болған. Жалпы алаш үкіметінің қазынашысы осы Әнияр Молдабайұлының ұрпағы Сапарғали Әнияр-ұлы. Алаш арыстар Мұхтар Әуезов музейі ашылды 92 жылы. Міне осы Әнияр Молдабаев Абай туралы естеліктер мақаласы, бұл да Абай әлемі порталында жарық көрген. Сонда осы алаш қайраткерлеріне қатысты естеліктер. Ал енді Әлімхан Ермекұлы 1970 жылы қайтыс болды, зираты Қарағанды қаласында. Оның ұрпақтарының естеліктері әсіресе мынау көнекөз ақсақал қария Жайық Бектұров деген ақсақал болған. Енді бізде әлі де бір сағат бірге дейін мүмкіндігіміз бар. Ал енді Жайық Бектұров деген ақсақалдың батасын алдық, көзін көрдік. Кезінде 42 жылы тұтқындалып, 10 жылдың көлемінде Гулағта отырып келген. Сол Әлімхан Ермекұлымен өте сыйлас азамат болған, Қарағанды қаласына тұрды ғой. Соның бірі көп естеліктер жазып алған. Жалпы Әлихан Бөкейхан қандай еді? Жалпы алаш қайраткерлері, соның үшін Әлихан Бөкейханға ерекше екпін жасап, Жайық Бектұров соның бәрін жазып алған. Әсіресе енеден ерте айырылған төл секілді деген Жайық Бектұровтың естелігі. Сондықтан Әлімхан Ермекұлы туралы естеліктердің ауқымы өте кең. Ал солардың ішіндегі ең бір құндысы Жайық Бектұров, көзін көрген. Және де тағы да қайталап айтамыз, баласы Мағауия. Мағауия өзі естелігі, Мағауия Әлімханұлының естеліктері өте терең. Өйткені біздің алаш қайраткерлерінің ішінде мынау Мұхамеджан Тынышбайұлы және Әлімхан Ермекұлы абақтыда отырғанда, ит жеккенге айдалғанда, солардың ұрпақтары іздеп барған Әлімхан Ермекұлының баласы Мағауия. Мағауия өзі Абай топырағында туған, Абай ауылында, сондықтан Мағауияның құрметіне Мағауия деп қойған, оны естелігінде айтады. Одан кейін Мұхамеджан Тынышбайұлы алғаш қазақтан шыққан темір жолшы инженер, соның баласы Ескендір іздеп барған. Қателеспесем, сол Ескендірдің естелігі ол мына зерттеушілердің жазып алған естеліктері негізінде бізге жетіп отыр. Ал енді бұдан бөлек мынау жоғарыда айттық, мына өзі кейбір деректер естеліктегі мынау мұрағат құжаттарынан, тергеу ісінен алынады. Мысалы, мынау Жұмахан Күдерұлы, бұл да енді осы Семей өңірінің тумасы, алаш қайраткері, қазақтан, бағана жоғарыда айттық, қазақтан шыққан алғашқы биолог ғалымдардың бірі.
энциклопедист ғалым, географ, этнограф, биолог бұл жойқын. Міне сонда кезінде осы үлкен алаштанушы ғалым академик Мәмбет Қойгелдінің Алаш көгіндегі күн Әлихан Бөкейхан мақаласында осы Жұмахан Күдерұлының мынау ОГПУ НКВД тергеушілеріне бергендегі бір естелігін келтіреді. Өйткені өздеріңізге мәлім, Әлихан Бөкейхан Мәскеуде үйқамақта отырды. Сол кезеңде мына біздің алаш ісі бойынша тұлғаларымыз қудаланып, осы Ресейдің түкпір-түкпіріне жер аударылды ғой. Сонда Жұмахан Күдерұлы ОГПУ НКВД тергеушілеріне берген өзінің бір кәдімгідей жазбасында естелік еске алады. Сонда біз мынау Итшекинге айдалып вагонмен кетейін деп тұрған кезеңде осы бірнеше азаматтар келді. Соның ішінде Әлихан Бөкейхан болды дейді. Сонда Әлихан Бөкейхан бізге рухымызды көтеріп қайрат берді. Енді алаш қайраткерлерінің біраз қайраткерлері бертінге дейін өмір сүрді. Солардың бірі Шавкат Бекмұхамедов, 58 жыл өмірден өткен алаш қайраткері. Сонда Шавкат Бекмұхамедовтың мынау Ғұмар Қараш, Шәңгерей Бөкейұлы туралы естеліктері бар. Сонда Абай шығармашылығын қалай бағалайды деген мәселеде көрініс табады. Өте құнды, өте маңызды. Кезінде мына Балқаш қаласының тұрғыны Қалдыбек қарияның әкесі Рамазан осы алаш көсемі Әлихан Бөкейханның атқосшысы болған. Осыны азаматтар жазып алып жариялады. Шынында да ол Әлихан Бөкейханның мәдениеті, парасаты, кісілігі осы естелікте жан-жақты көрініс табады. Енді мына Тамамдар Сафиев деген үлкен қайраткер болған, журналист, майданның қара жұмысында болған Әлихан Бөкейхандардың қасында Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, бұлардың көзін көрген сол Тамамдар Сафиевтің естелігі өте жойқын. Тамамдар Сафиевтің естелігі мынау Батыс Қазақстан Орал қаласында Дана Каз деген журнал шығады, соның сайтында жарық көрді. Енді Қаныш Сәтпаевтың мына естеліктері, хаттары, әсіресе өздеріңізге мәлім, кезінде Қаныш Сәтпаев осы Әлімхан Ермекұлының баласы Сергей Үгідеймен осы Қарсақбай мыс комбинатында еңбек жолын бастаған, үлкен жезқазған мәселелерін алған, осы талқылауларда бірге болған. Осы Қаныш Сәтпаевтың хаттарындағы естеліктерді де біз негізге алдық. Сонда енді Сәтпаевтар әулеті де өздеріңізге мәлім сталинизм қасіретін бастан өткерді. Қаныш Имантайұлының туған ағасы Ғабдулғази Сәтпаев, немере ағалары Әбікей Сәтпаев, Әбдікәрім Сәтпаевтар 37 жылы өздеріңізге мәлім атылып кетті. Бұл мен қазақпын, жаратылысымда жанымда қазақ деген Медеу Сәрсеке ағамыздың үлкен қайраткер. Онда енді Семей оның тумасы, осы тарихи тақырыптағы мемуарлық, әсіресе ЖЗЛ өнегелі өмір сериясымен жарық көрген еңбектерін біз жақсы білеміз. Ағайынды үш жігітке бір үкім деген мынау атақты Сейітовтер туралы, мынау қуғындалған тарихшыдан Бекмаханов туралы, бұлардың бәрі кәдімгі естеліктерді өте келтіріп отырады. Сондықтан үлкен қазына Медеу Сәрсеке деп айтар едім. Ақсақалдың көзі тірісінде біз әлі де болса сол Медеу Сәрсеке сияқты көненің көзін көрген, алыптардың ізін басқан, солармен дидарласқан, жүздескен тұлғалардан естеліктер жазып алуымыз керек. Неге дейтін болсаңыздар, бұлардың бәрі алтын қор. Уақыт өткен сайын естеліктерінде өзі қадір қасиеті еселене түседі. Біз енді көп жағдайда көп нәрсеге немқұрайлы қарайтын болып сияқты көрінеміз. Сондықтан да ағайымыздың кәдімгідей осы Медеу Сәрсеке сияқты мықты азаматтардан естеліктер жазып алуымыз керек, алтын қор құруымыз керек. Сөйтіп сайттарға салсақ, порталдарға салсақ, ұрпақтың көзі ашылады ғой. Өйткені бұлардың бәрі бізден естелік деген көбіне академиялық басылым деп ұғады. Бұлардың бәрі танымдық сипатта болу керек. Сондықтан мен басқасын айтпаған күннің өзінде осы Медеу Сәрсеке ағамыздың еңбектері, олардың мына өнегелі өмір сериясымен шыққан кітаптарындағы тұрынып тұрған естеліктер. Сондықтан да Медеу Сәрсеке ағамыздың еңбектеріндегі осы әсіресе естеліктер әлі де болса жазып алуды қажет етеді. Мысалы енді Ахат Шәкәрімұлы, менің әкем Халықұлы Шәкәрім естелігі, мынау Бісміллә Балабеков, бұл да енді Семейдегі қазақ драмалық театрының алғашқы артистерінің бірі. Соның ішінде мынау Әміре Қашаубаевқа қатысты мықты деректер, естеліктер беріледі. Ал енді одан бөлек мынау эмиграциядағы коммунистік жүйеге қарсы күрес жүргізген қайраткерлер, соның ішінде Тағир Шағатайдың жаңағы жоғарыда айтқан Заки Валидин естеліктері. Бұдан бөлек мынау Ыдырыс Мұстамбайұлының туған жиені Нұрпейіс Ысмағұловтың естелігі, мына 1903 жылы туған Мұхтар Әуезов туралы естеліктерде осы
ыдырыс Мустамбайұлына қатысты мықты деректер беріледі. Өйткені анасы Нұрпейіс Ысмағұлов дейтін болса, кезінде осы ыдырыс Мустамбайұлының туған жиені Қайыржан ыдырыстың туған әпкесі 32 жылы Алматыда тұтқындалып, атақты 58 баппен қуғындалған. Соттан енді Әлке Хақанұлы Марғұланның бағанында айтқан мынау Бейсенбай Кенжебаевтың, енді Әлке Марғұланның естеліктері, бірақ әлі де өткен Шыңғыстауда болғанда Шәкәрімге қатысты естеліктер жазды деп айтады. Бірақ енді ол мықты естеліктер әлі бізге толық жетпей отыр. Ол табылып қалуы мүмкін. Енді эпистолярдық мұра ғой, мүмкін архивінде жатқан болар. Бейсенбай Кенжебаевтың естеліктері, одан бөлек мынау жоғарыда айтқан Әуелбек Қоңыратбаевтың естелігі, Бейсенбай Кенжебаевтың естелігі, бұл енді Бейсенбай Кенжебаевтың естеліктерін, эпистолярдық мұрасын жарыққа шығарған үлкен әдебиетші ғалым Құлбек Ергебек. Жалпы осы естеліктерді кімдер жеткізді, кімнің дерегі арқылы келді деген мәселелерді де біз әділін айтып, кәдімгі дерек көзін көрсетіп отыруымыз керек. Бейсенбай Кенжебаевтың өзінің туған баласындай болған Құлбек Ергебек ағамыз Бейсенбай Кенжебаевтың эпистолярдық мұрасын жариялады. Бағанадан бері біз айтып отырған Мағжан Жұмабайұлы туралы ұстаз, Міржақып Дулатұлы туралы Мірдің оғында, Жүсіпбек Аймауытұлы туралы Сегіз қырлы бір сырлы деген бүкіл естеліктер осы Құлбек Ергебек ағамыз арқылы жетіп отыр. Енді естеліктер деген кезеңде мына алаш қайраткерлерінің тәлімін, тағылымын бойына сіңірген үлкен тұлғаларды Бейсенбай Кенжебаевты айтып жатырмыз, Қасым Жұмабаевты айтып жатырмыз. Одан бөлек Ағжан Машани. Кезінде Ағжан Машани осы Қарқаралыдағы педтехникум деп аталады. Оның негізін қалаған алаш қайраткерлері. Сонда кімдерден тәлім алды, кімдерден тағылым алды деген мәселелерді осы Ағжан Машани өзінің естелігінде атап көрсетеді. Міне сондықтан да жалпы бұл естеліктердің бәрі қай жағынан алсақ та құнды, маңызды, оларды тауысып төгісілу мүмкін емес. Мына кезінде бұл естеліктерді жариялауға, кеңірек насихаттауға тыйым салған болса, біз бүгін оған кеңірек мүмкіндік алып отырмыз. Сондықтан да мынау Алаш арысы Имам Әлімбекұлының келіні Ақсия Сапарбекқызының естелігі. Өйткені енді тек қана туған туысқаны үрім-бұтағы ғана емес, енді ол кәдімгідей сол әулеттің келіндері де естеліктер жазған жағдайлар болған. Ескендір Тынышбайұлы, бағана жоғарыда айтқанымыздай, осы естелігі, оны Аманқос мектептегінің сыр тұнған жәдігер деген жазбасынан алынды. Сондықтан енді қай жағынан алып қарасақ та осы естеліктер өзінің мәнін, маңызын жоймайды. Бауыржан Момышұлының естеліктері алып қарайтын болсақ, Мұстафа Бұралқұлы туралы жазады. Мұстафа Бұралқұлы алаш қайраткері, осы бертін келе қайтыс болған. Ол осы жоғарыда біз айтқандай Ботагөз Асқарқызы Дулатованы алып отыр. Ал енді мынау атақты Бірімжановтар естелігі, Батырбек Бірімжановтың естелігі эпоха Бірімжанова деп аталады. 2011 жылы жарық көрген. Осыны оқитын болсаңыздар өте көптеген дүниелерге қанығамыз. Шынында да бұл естеліктерде мысалы айталық тарихи тұлғалар, сонымен қатар мынау Голошекиннің бейнесі де көрініс тапқан. Осы Батырбек Бірімжанов бұл енді осы атақты Бірімжановтар әулетінің ұрпағы, Ахмет Бірімжановтың баласы, мемлекеттік думаға депутат болған қазақ қой Ахмет Бірімжанов. Қасымбек Бірімжанов атақты. Міне осы естелігінде Батырбек Бірімжанов бұл Қазақстандағы химия білімін ұйымдастырушы, қазақ тіліндегі тұңғыш жалпы химия оқулығын жазған автор ғой. Ол тектіден текті туады деген мәселе осы екен шынында да. Аналардың өзі тұңғыш, мына ұрпағының өзі тұңғыш. Сонда мен Голошекинді көрдім дейді. Голошекин көрген кезеңде біздер кейбір күндері мынау 20-30 жылдар аштық болғаны мәлім. Қазір көп айтылып жатыр. Сол аштықтың барысында бізде кейбір күндері оқудан босатылып, көшеде жатқан аштықтан қайтыс болған адамдардың мәйіттерін жинайтынбыз дейді. Бұл енді қасиет қой. Енді ол өзі Мәриям Хакімжанованың естеліктерінде де айтылады ғой, біз студент кезімізде көшеге шығып, кәдімгі сенбілік ұйымдастырып, аштықтан қайтыс болған адамдардың мәйітін жинайтынбыз дейді. Сол сияқты осы Батырбек Бірімжановтың да естелігінде эпоха Бірімжанова деген естелігінде айтылады, Голошекинді көрдім дейді. Содан бір кәдімгідей ашыққан, кәдімгідей аштықтан бұратылған адам, кәдімгідей өткен кеткендерден қайыр, ақсан, садақа сұрап, соның жанынан Голошекин өтті, көріп қалдым дейді. Голошекин түк болмағандай аттап өтіп кетті дейді. Біздің қазақ қандастарымыздың естеліктері. Одан бөлек ұлт азаттық көтеріліске қатысқан, соған ұйытқы болған тұлғалардың да
естеліктерін, мысалы Нұрғожа Батыр Молдажанұлының Қытай қазақтан ұлт азаттық көтерілісінің қаһарман көсемі Осман Батыр Исламұлының қанды балақ серігі, міне сонда осы Қытай жалпы шетелдегі қазақтар алаш қайраткерлерін қалай бағалады деген мәселеде осы естеліктерде көрініс тапқан. Сондықтан енді жинақтайық, шынында да қай жағынан алсақ та естелік жанры өте күрделі. Олардың үрім бұтақтары, ағайын туысқандары, жалпы олардың азаматтық тұлғалары, дүние танымы, тұлғалық қасиеттері, қалыптасуы, тіпті бүкіл кітапханасы қандай еді, оның идеалы қандай еді, оның өзінің кумирі қандай болды, мінезі қандай еді деген мәселелердің бәрін біз осы естеліктерден таба аламыз. Сондықтан енді естеліктегі алаш деген мәселе бір ғана аяда, бір ғана ауқымда қарастырылатын, сараланатын мәселе деп айта алмаймыз. Дегенмен естеліктегі алаш тақырыбы жан-жақты қамтылатын, қаузалатын арна. Мына біз Қарағандының тумасы ретінде осы Қарағандыдағы алаш қайраткерлерінің ұрпақтарын іздестірген кезеңде мынау енді өздеріңізге мәлім атақты үлкен қайраткер, қазір аты тілінің ұшында тұр, соның ұрпақтарын да осы Қарағандыдан іздестіріп хабарласып солардан Дінші Әділов, енді есімде түсіп отыр, Дінші Әділовтің кенже інісі, соның ұрпақтары осы Қарағанды қаласында тұрады. Сол Қарағанды қаласында сол ұрпақтарынан естелік жазып алдық. Енді әлі де бұл бағытта істер атқарылу керек. Мысалы мынау алаш қайраткерлерінің біраз ұрпақтары бүгіндерде осы көзетер ұрпақтары бар. Құдай қаласа енді естеліктегі алашты екінші кітапты қолға алып, мысалы Семей өңірінде осы мықты азаматтар бар, біздің ұстаздарымыз, мысалы Арап Ислямұлы Еспенбетов ағамызға да қолқа салдық. Өйткені ол кісі Бейсенбай Кенжебаевтардың жетекшілігімен сол кездердің шапағатын көп көрді ғой. Ал енді естелік деген кезеңде сол алаш ұранын жазған, айтыс таныстыру поэмаларын жазған Сұлтанмахмұт Торайғырұлы дейтін болсақ, Сұлтанмахмұт Торайғырұлын көрген, сол шапық шөкендер көзін көрген кезінде Сұлтанмахмұт Торайғырұлын көрінбейді. Міне сол сияқты енді Сұлтанмахмұттарды зерттеген осы Бейсенбай Кенжебаев десек, енді сол Бейсенбай Кенжебаевтың шекпенінен шыққан араб ағалар да естелік жазып берсе. Ал енді естелік деген кезеңде біз осы біраз алашты зерттеп жүрген солардың үрім бұтақтарымен тікелей байланысты болған азаматтарға да қолқа салдық. Олардың бір бөлігі жазды, бір бөлігі жазып берген жоқ. Мысалы, үлкен алаштанушы әдебиетші Мақсат Тәжмұрат. Сол кісі Ғұмар Шәңгерей Бөкейұлы шығармашылығын зерттеген. Кезінде мынау Шәңгерей Бөкейұлының ұрпақтары, анау алаш қайраткерлері, Дәулетші Күсепқалиевтің ұрпақтары дейміз бе, солардың бәрімен қолан-қоян қолтық араласқан. Солардың біраз деректер жазып алған. Бірақ Мақсат ағамыздың өзі де айтады, өкінет, неге десеңіздер, сол алтынның қолда бар, қадірі жоқ, солардың дәл жанында қасында жүрген кезде естеліктер жазып алмағанбыз ғой. Қайтамда бізге қолқа салып естеліктер жазып бер деп айтқанның өзі маған үлкен ой салды дейді. Сондықтан әлі де бұл бағытта қолға алынатын мәселелер өте көп. Сондықтан естеліктегі алаш деген мәселеге біз болашақта да ораламыз деген ойдамыз. Енді баршаларыңызға рахмет. Осы мүмкіндік тудырған кітапхана ұжымына. Енді мына өзі Facebook жүйесінде өзіңмен өзің мынау байланысты сезбейсің. Сондықтан бұның дәріс оқу барысында да біраз қиындықтар тудыратын сияқты. Өйткені тікелей сұхбаттасқан жағдайда, жүзбе-жүз беттескенде әрине алам ашылады. Енді сондықтан естеліктегі алаш деген тақырып өте бір қастерлі дүние. Әлі де зерттеліп, әлі де зерделену керек. Алаш қайраткерлерінің ұрпақтарын айтып отырмыз ғой. Осы
Ахмет Ильясұлы деген үлкен шығыстанушы қайраткеріміз болған. Соның ұрпақтары да осы Астана қаласында тұрды. Фараби деген атамыз, өткенде бір-екі хабарластым. Сол біраз естеліктер жазып алдық ол кісіден. Сосын Байбатыр Ержанұлы, соның ұрпақтары да осы Астана қаласында кезінде мынау оян қазақ рухында жатпа қазақ, тұр қазақ деп үн қосқан қайраткерлеріміздің бірі. Солардың ұрпақтары осы Астанада тұрады. Сондықтан олардан да біраз естеліктер жазып алынды. Семей өңірінде де өте мықты тарихшылар бар, әдебиетші ғалымдар бар. Семей өңірі тұнып тұр ғой. Сондықтан да ол естеліктерді жазып алса, олардың ұрпақтарын іздестірсе, ол енді артық болмайды. Мысалы Қазы Нұрмұхамедұлы, Қазы Нұрмұхамедұлы, соның ұрпақтары бар. Біз енді осы семейлік бір-екі азаматқа да қолқа салғанбыз. Үлкен ағаларымыз емес, әнелерімізге. Олар енді әні деді, міне деді, сонымен қақ қойды. Ал енді Қазы Нұрмұхамеддің ұрпақтары бар. Солардан да, солар туралы да осы семейлік ғалымдар біраз дүниелер жазды.